Армысыздар, барша қазақстандықтар және фейсбук парақшасындағы достарым, ауылдастарым, әріптестерім, менімен пікірлес, менің сөзімді естігісі келетін, маған көптеген сұрақ қойып жүрген қандастарым. Мен Гүлісқан Домалайқызы сіздерге өткен аптадағы жаңағы бойкот жариялау жайлы көзқарасыма байланысты және басқа саяси ұстанымыма байланысты жекеме келіп түскен өте көп сұрақтар көп екен. Біразына фейсбукта жауап жазғандай болдым, бірақ барлығына бірден ол жерде пост жазып отырудан гөрі осы лекция жеңілдеу болды маған. Сондықтан қойған біраз сұрақтарыңызға ортақ осы WhatsApp желісінде жауап беріп кетсем. Бұндағы маған бірінші қойылған сұрақ, сіз Тоқаевты қолдаймын деп сіз бойкоттан неге бас тарттыңыз дейді. Мен бойкоттан неге бас тартқаным жайлы айтқам. Өйткені бойкоттан бас тартқан себебім, әуелде біз бойкотты жариялау себебіміздің өзі Тоқаевты Нұрсұлтан Назарбаев тағайындағандықтан, тағы да Нұрсұлтан Назарбаевтың билігін жалғастырады, сондықтан бойкот жариялаймыз деп дегенбіз. Ал шетелдік халықаралық деңгейдегі саяси сауаты бар ағаларыммен осы жайлы сұрақтар жүргізіп, біраз кеңестер алғанымда, бойкотке біздің қазіргі жағдайымыз келмейді екен. Себебі бойкот жариялау үшін алдыңғы лекциямда да айтқам, біріншіден бір қоғамдық орынға тіркелу керек екен. Бойкот жариялаған адамдардың саны сайлауға қатысқысы келетін адамдардың санынан көп болу керек екен. Болмаса халық 2 күн 3 күн деп жаңағы сайлам өткізбейміз, біз бойкот жариялаймыз деп көшеге шығу керек екен. Ал оның барлығы біздің жүйеде мүмкін емес болғандықтан бойкоттен бас тарттық. Енді бойкоттен бас тартып, мен апасына өкпелеген бала құсап, атасына өкпелеген бала құсап, мен бойкот жариялағам, енді ешкімнің сайламайым деп отырғаннан көрі, бұл сайлам бәріміздің тағдырымызға, ұрпағымызға тіке қатысты болғандықтан сайламға қатысу керек. Өйткені бізде сайлам өтеді екен. Сен бойкот деп өз алдың отыра бергенде сайлам өтеді екен. Енді кімді сайлаймыз? Өйткені біздің билігіміздің қазіргі жасап қойған заңы осы сайламға қатысатын 6-7 адамның біреуін ғана таңдау керек. Басқа ешқандай заңның барлығын бұрып апарып, содан басқа адам таңдай алмайтын қылғасың. Тасмағамбетовті қатыстырмай қойған кандидаттыққа. Әйтпесе Тасмағамбетовке дауыс берсек деп ойлағанбыз. Ал енді осының ішінде қарап отырсаң, Тоқаевқа сенуге болады. Неге? 30 жылға жоқ билікте жүріп, ешқандай басқалар секілді қомағайлықпен, ашкөздікпен байлыққа ұрынбаған, жинаса жинап алар еді, мүмкіндігі болған. Ал саяси сахнада, саяси ареналарда өзінің орнын қалыптастырған, саяси сауаты өте жоғары, шетелдерде барлық жерде беделді, былайша айтқан кезде мықты саясаткер. Демек, Назарбаевта осы үшін, жаңағы ақша үшін ардан тайып кетпейтін адам екендігіне қызыққан болуы мүмкін. Оның үстіне Тоқаевтың билікке келгеннен кейін, жаңағы бірнеше реткі журналистерге берген сұхбатында, мен Қазақстанда әділетті қоғам орнатамын дейді. Неге орнатпасқа? Неге сенбеске? Сондықтан әйтеу мен өзім түйсігім осы кандидаттардың ішінде Тоқаевқа сенуге болады деп ойладым. Әрине, бұл жердегі бұрында айтылып кеткен тағы да, өйткені бұл биліктің артық тұтқасын Назарбаев ұстап отыр, бәрібір Назарбаевтың жолымен жүреді дейді. Ал Назарбаевтың жолымен жүрмейді деп кімді айта аласың? Сен Әміржан Қосановты сайласаң да, бәрібір арт жағында отырғызып жүргізеді. Әміржан Қосанов қазіргі кезде Аятжан Ахметбек секілді, Омарәлі секілділердің айналасында жүрген Қосанов Назарбайдың жүйесін шағалатты, мықты Тоқаев шаға алмай қалады дейсіздер ма? Демек, билікке барғаннан кейін ол
Әміржан мен Тоқаевты салыстырудың өзі де күлкілі да. Сондықтан Тоқаевқа сенуге болады. Демек, өзінің уағдасында тұра алатын адам. Әлгі айтады ғой, ұл болып жарытпағандар ұлтына қызмет етпейді дейді. Бірінші, ұл болып өзінің арына, өзінің ұжданына қиянат етпей келген Тоқаев енді уағдасына қиянат етпейді деп мен өз басым сенемін. Содан кейін тағы да сіз Нұр Отандасыз ба, Нұр Отан қойған кандидат қой деп айтыпты. Мен Нұр Отанда емеспін, мен ауыл партиясының кандидатымын. Егер мен бастығыма ұнағым келсе, келесі жолы ауыл партиясы мені бір құрметті атаққа ұсынсын деп басқа әріптестеріме, қызметтестеріме жақсы көрінгім келсе, мен ауыл партиясына дауыс берер едім. Бірақ мені ештеңке қызықтырмайды. Маған атақ абырой, маған жақсы көріну ештеңке керек емес. Маған Қытайдағы 3 миллион халқымның мәселесін бір жайлететін, Қазақстанда ұл қызымның тағдырын басқаратын болашақ президент, Қазақстанның басқаратын болашақ президенті жақсынан сайлап алсақ, қазақ үкіметінің тағдыры жақсарса, менің ең үлкен бақытым сол. Ал ауыл партиясында төрағасы Әли Бектаев мырза, ол кісінің өз басы өте жақсы адам. Мен ол кісіге бұл сайламға мен ауыл партиясына дауыс бермей-ақ та, мен ауыл партиясының кандидаты ретінде менің бүкіл жұмыстарыма қолдау көрсететін, талай іс-шараларыма демеуші болған ол кісі өте құрметті адам. Сондықтан мен өзім ауыл партиясын қалап оған кандидат болған себебім де ауыл партиясындағы адамдардың барлығы да жақсы адамдар екендігін, барлығы да халық үшін жұмыс істейтіндігін білем. Біле тұрсам да, ал Тоқаевтың өресін бәрінен биік көремін. Ұлттың, қазақтың, халықтың тағдырын сенуге болады деп ойлап, сондықтан Тоқаевқа дауыс бердім. Ал Нұр Отан партиясына келсек, Нұр Отан партиясындағылардың барлығын жаман адам деп кім айтты сіздерге? Нұр Отан партиясында да не мықты адамдар бар. Ұлтшылдың барлығы сіз бен біз екен деп ойлап отырсыз ба? Ұлтшыл адамдардың барлығы билікте де, әр жерде де бар. Мәселен, осы күнге дейін Қазақстанға біз көшіп келген міне 13 жылдың ішінде үлкенді кішілі қаншама басымыздан ауыр уақиғалар өткен кезде, қаншама халықтық проблемалар, қоғамдық проблемалар болған кездердің барлығында біздің баратын жалғыз жеріміз Нұр Отан болды. Әрине, Нұр Отанның төменгі мына қазіргі жаңағы кейбір жоғарыдан түскен тапсырыстарға байланысты кейбір дүниелерді атқара алмай жатса, ол Нұр Отанның былайша айтқан кезде әдейі істеген емес. Нұр Отан бір қоғамдық партия ғана ғой, ол сот емес, ол немене емес, прокуратура емес, ұсыныс етеді, айтады, оны тыңдаған орын тыңдайды, тыңдамаған орын тыңдамайды. Ал Нұр Отанмен біз өз басымыз талай проблемаларды, үлкен проблемаларды шештік. Ол жерде небір жақсы адамдар бар. Мәселен, Жұмекен ағалар Астанадағы орталық кеңес беру аппаратында. Бауыржан деген бауырларымыз бар, ана бір заңгер. Өзі орыс тілді болса да, жанын қалмай қаншама жағдайларды шешіп береді. Асқар деген ағаларымыз бар. Мәселен, мен өзім білетіндерімді айтып жатырмын да. Мен білмейтін қаншама жақсы адам бар ол жерде. Сондықтан сіздер Нұр Отанның кандидатына неге дауыс бересің деп айтқан, Нұр Отанның барлығын қаралаудың өзі артық шығар. Ал Назарбаевқа келетін болсақ, сен алдында Назарбаевты жаңағы 3 миллион халықтың көз жасын қалдың деп айтып едің, енді неге Нұр Отанға бересің дейді. Назарбаевқа қарсы менің өкпем қара қазандай. Неге? 2017 жылы барды, халық қырғын көріп жатқан кезде барып, ақшасын алып, ештеңке болмағандай қайтып келді. 2019 барды, 2019 барып, достық орденін тағып, Қытаймен ортамызда шешілмеген мәселе жоқ деп қайтып келді. А мен қалай өкпем қара қазандай болмайды? Әрине, мен былайша айтқанда Қытайдың қазақтардың генін сатып, жаңағы органын сатып жатқан ақшадан түскен ақшамен мойнына соншама үлкен алтын алқан тақты, соны ұялмай тағып келді деп мен күні бүгінге дейін айта аламын. Мен қорқып тұрғаным жоқ, мен шынымен айтам. Мен егер елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қытайдың осы геноцидтік саясатын қолдамайтын болса, сол жерде мен осы достық орденін
маған таққаныңа рахмет, достығымыздың символы ретінде қазағымдықты маған қайтарып бер деп бір ауыз айтуына шамасы да келетін еді, ақылы да келетін еді. Осы Орта Азиядағы ең мықты саясаткер соны қалай сұрап алуға бір жөнін таппай дегенге мен сенбеймін. Оған қабілеті де келетін еді. Демек бұл жерде орталарында не сауда бар екенін білмеймін мен. Сондықтан өз басым Назарбаевтың жеке басына деген әсіресе Қытайдағы геноцидтік саясатқа қарсы көзқарасына мен қатты наразымын. Ал Нұр Отанға қарсы басқа жаңағы азаматтарға қарсы ойламаңыз, олардың барлығы ұлтын сүйеді. Оларда небір ұлтжанды адамдар билікте де отыр. Қазақ қоғамын осы бет осылай кетпейді. Содан кейін тағы да бір сұрақ келіпті. Немене деп айтты дейді. Кімді? Дүкен Мәсімханұлын Гүлсхан сотқа берген, сот Дүкен Мәсімханұлын кінәсіз деп, сіз негізсіз деп қайтарған деп Омарәлінің лекциясын жіберіпті. Не дейсіз деп. Мен енді Омарәлі жайлы айтып шаршадым. Ол кісіні ер азамат деп айтқым да келмейді, шынын айтайын. Неге дейсіз ғой? Өзінің ұлтын, өзінің ұрпағының тағдырын ойламай, өзінің халқының алдындағы қадір қасиетін ойламай, Қытайдың табанын жалап жүрген әрбір адамды мен тіпті адам екен демеймін. Ал бүгінгі кезде ұялмай айтып тұрған өтірігін Дүкен Мәсімханды Гүлсхан сотқа берген деп мен берген жоқпын. Мен ешкімді әлі сотқа беріп үлгерген жоқпын. Бірақ Дүкен Мәсімхан Қытай қазағының бәрі террорист деген кезде мен тек Нұр Отан арқылы сыртқы істерге беріп, ешқандай Қытай қазағының террорист емес екендігі Сирияға кетпеген жайлы анықтама алдым. Сотқа берем дедім, бермедім. Бермеген себебім ол кезде бізден өтірік білгіш, шын білгіштер жазып кетті. Осы Қытай қазақтары неғып біріңді-бірің сотқа сүйреп сөйтесіңдер, бүйтесіңдер деді. Содан кейін тағы да қойшы дедім. Мен қазақилық жасадым. Одан кейін қайта Түркияға сапарларым болды. Сол бетінше осында жүрдім де, жаңағы бір қоғамдық қорлардың жұмысын ұйымдастырам деп келдім. Кейін қарап көрсем, балаларым Еуразия университетінде өзіміз ақылы оқитынбыз. 860 мыңға көтергеннен кейін екінші жылдығы болатын. Жылына 1 миллион Қазақстанда төлеп оқып жатқан жайын балаларым онсыз да мықты ғой қазақ тіліне негізі. Оданша шетелде оқысын, 1 миллионмен шетелден оқуға болады екен дедім де, балаларымды алып келіп одан кейін оқуға түсірдім. Сол күйінде бір Түркияда бір өзімнің жеке тірліктерім басталып кетті да, жұмыс басты болып кеттім. Енді сол үшін мен Дүкен Мәсімханды әлі сотқа берген жоқпын. Омарәліге айтар сәлемім, өтірікті қалай айтады сол кісілер, мен соған түсінбеймін. Мен ешқандай жерде сотқа берген жоқпын. Оның үстіне айтыпты, Дүкен шын айтқан болатын, біраз қазақтар Қытайдан асып Сирияға жихадқа барып, қазір Түркияда қайда баратын білмей жүр, Қазақстан алмады деп айтыпты. Омарәліге мен 5 қайтара сәлем айтам. Айналайын, Қытайдың табанын қалай жаласаң, олай жала. Қалай ақшасын алсаң, олай ал. Бірақ жалғыз өтініш, бойыңда әкең шынымен қазақ болса, бойыңда бір тамшы қазақтың қаны бар болса, сен қазаққа террорист деп жала жауып қиянат жасамаңдаршы, сендерден өтінерім сол. Ешқандай қазақ Сирияға барған жоқ, ол Қазақстанның сыртқы істер анықтаған. Екінші міне Түркияда тұрып жатқан 3 айдан бері бір Сирияға барып келген қазақ жоқ бұл жерде. Бұл жерде Сириядан келіп, мұнда босқын болып жүрген ешқандай қазақ жоқ. Ауған ұлты бар. Қазақ емес, ол Қытайдың қазағы емес, Қытайдың дым қатысы жоқ бұл жерде, мен сізге айтайын. Неге қазаққа бір террорист деген қалпақты біресе Дүкеннің қолымен, біресе Омарәлінің қолымен, біресе біреу кімдердің қолымен, кім еді, Нұрсила ма, Ахметбек Нұрсила деп бір өтірікші шал бар ғой. Кілең халықты өтірікке тәрбиелейтін. Солардың қолымен арымилықтатасыңдар, беремилықтатасыңдар. Қалай сендердің аналарың тапқанда бір ауыз сендердің шын сөйлеу жайлы айтқан жоқ па? Мүмкін менің әкем қате тәрбиеледі ма? Әкем айтатын, өміріңде өтірік айтқан адам мен ұрлық істеген адамды адам екен демей-ақ қой дейді. Өйткені онда ұят та, ар да болмайды дейді. Енді мен ұрлығыңды көрмегенмен өтірігіңді көріп отырмын да, сенде ұят та, ар да жоқ екен. Омарәлі, таңғаламын мен саған. Қалай сен арың барып өзіңнің ұлтыңа өзің өтірік айтып тұрып жала жабасың сен? Қай қазақ
Сирияға барды, айтшы маған. Мен айтайын, Дүкен Мәсімхан екеуіңе бір сот болатыны хақ. Ол сотты мен ашқызам. Бүгін болмаса да, ертең болмаса да, әрине балаларым қазір оқу жасында болғандықтан сол балалардың оқу мәселесімен қайта-қайта сыртта жүрмін, үлгермей жатырмын. Бірақ сендерге бір сот сөзсіз ашқызам. Сен ойлама, айтыпсыз ғой, Қазақстан кімді, Дүкен Мәсімханды қолдайды, оның еңбегі бар деп. Қазақстан Дүкен Мәсімханды қолдаса, Еуразия университеті Дүкен Мәсімханды кетіре ме жұмыстан? Демек, мен сізге айтайын, Қазақстанында Нұрсұлтан Әбішұлы Қытайдың саясатын қолдаса қолдап атқан шығар, бүткіл қазақ қолдайды деп айта алмаймын. Өйткені кешегі Қытайға жаңағы көшеге шыққан халықтың Қытаймен ортадағы көптеген мәселемізді жаңағы өзіміздің мүддемізге сай қояйық деп айтып жатқанның өзі. Сен сатылсаң сатыларсың, бәрі сатылмайды. Өзінің ұрпағынан, өзінің болашағынан, тағдырынан үміт күтетін кез келген қазақ Қытайдың табанын сен құсап жаламайды. Әрине бар шығар, билікте жұмыс басында отырған соң саясатқа байланысты, я Қытайдікі дұрыс деп айтып жатқандар бар шығар. Қытайдың жаңағы 10 жылдық, 20 жылдық жобасымен алдын ала аузына кісі қарайтын біреулердің жаңағы сатып алған шығар. Біреуі Қытаймен бизнесі болғандықтан үндей алмай, айта алмай отырған шығар. Бірақ шын мәнінде Қытайдың бүгінгі қазаққа жасап жатқан мынандай қасіретті геноцидтін көріп тұрған әрбір қазақ өзінің ұлым, қызым тән жазасына ұшырап Қытайдың қолымен қырғындалмасын дейтін әрбір қазақ Қытайға деген өзінің ішіндегі жаңағы есебі бар. Дүкенге де саған да бір сот болары анық. Өзіңіздеріңіз де білесіздер, жуырдағына президент аппаратындағы бір Қытай танушы орыс Қытайға тыңшылық жасаған деп ұсталды. Ал бұл Қытай шпиондарының ұсталуының басы ғана. Қытай шпиондары әлі ұсталады. Осы секілді қазаққа жала жапқан, жалған немене берген адамдардың барлығының аудио жазбаларын кез келген адам сақтай жүріңдер. Ертең қазақ қоғамында бір үлкен сот болатыны анық. Содан кейін тағы бір сұрақ келіпті. Атажұрт оралмандар мен месінде халықтарды бөліп жатыр деп айтады дейді. Мен айтар едім, мен өзім атажұрттың еріктілер қоғамынан емеспін, атажұртпен дым қатысым жоқ. Тек атажұртты сырттай қолдаймын. Себеп, мен өзімнің айырым қоғамдық қорым бар. Атажұрт өз алдына жұмыс жасап жатқан еріктілер қоғамдағы. Қытайда туысы зорлық көрген, қорлық көрген. Ал атажұртпен біздің тілектес болатын бір себебіміз, біздің де Қытайда туыстарымыз 3 жыл болды, бір телефон ала алмай отырмыз. Біздің де 12-де бір гүл ашылмаған інілерімізді Қытайда Арайбек Салықұлы деп еш себепсіз өтіріктен ұстап кетті. Көріп отырмыз. Небір Қытайдағы 20 мен 45 жасындағы азаматтардың барлығын шырылдатып әкеп жатыр. Біз сол үшін атажұртқа тілекші ғанамыз. Ал біздің әрбір сөзіміз атажұрттың жеке мүддесіне уәкілдік етпейді. Ал атажұртты қолдайтындар кімдер десек, мен секілді шындықты айтатын, мен секілді өзінің баласынан, ұлынан, қызынан, тағдырынан алаңдайтын, Қытайдың мына зұлымдығын көре тұрып, бір ауыз қарсы сөз айтуға дәті ұжданы жететін барлық қазақтар атажұртты қолдайды. Ал атажұртқа қарсы шығып жүргендер кімдер десең, атажұртқа қарсы шығып жүргендер біраз рушылдық аурумен ауырып жүрген Қытайдан келгендер бар. Олар жергілікті қазақтар емес. Бір топ Қытайдан келген рушылдық аурумен ауыратындар бар. Мені Алтай деп айтты, Керей деп айтты, Найман деп айтты деп ауыратындар бар. Солар өшесіп жүр, атажұртпен Сергіжанмен өшесіп жүргендер. Одан кейін бір топ жаңағы Қытайдан жаңағы алдын ала жұмсақ күшіне уәде беріп алған, Қытайға тамырын ұстатып алған, бірден келсе, ана жерден Қытай әкесі қоқаңдайды, сенің сырыңды ашам, Қазақстан азаматысың, маған берген мына уәдең бар, сені Қазақстан соты сөйтіп жүреді, мен мына жақтан бүйтіп жүрем деп қорқыта, сол үшін ғана қарсы шығады. Енді арнаулы тапсырмамен отырған біраз кісілер бар, солар ғана атажұртқа қарсы шығады. Ал басқа жергілікті халық бол, оралман халық бол, барлығы әділетті сүйетін барлық адам атажұртты қолдайды. Мен соған сенем. Ол жерде ешкімді бөліп жатқан жоқ.
Ал Ахметбек Нұрсиланы айтса, Ахметбек Нұрсила жайлы мен не айтарымды да білмеймін да. Ахметбек Нұрсиланың лекциясында болдым мен өзім. Мен ең масқара бір жерін айтайыншы. Жасы 60-тан асқан шал адам өтірік айт деп баласын, халықты өтірік айт деп тәрбиелей ма? Бүйтіп айтады. Сен көк тиын ақша жоқ болса да бизнес жаса дейді. Қалай жасаймын дейсің? Сонда айтады. Сен ана жерден бар да бір дүниені өзің талдада дейді. Сен соны интернетке әлі сатылмаған дүние қатты рекламасын өлтіріп жасап, мынау деген осылай қылады, бұрын сатылған жоқ. Жоқ, мынау карамат менде складта бәленбай дана тұр. Мынаны саған жеткізіп беремін, ақшаңды сал деп ананы реклама жаса дейді. Содан рекламаңа қызық кеткен адам саған ақшасын салғаннан кейін дейді. Енді менде ол зат жоқ қой десең айтады. Оны ана Қытайдан бәлен жерден алғызасын дейді. Ол ортада иесі ренжиді ғой десе, складтағы дүнием біткетті, енді анау келгенше тұра тұр деп айтасың. Сол ортада ана затты әкелесің. Болмаса сол ақшамен айландырып аласың дейді да. Жасы 60-қа келіп ата сақал аузына шыққан адамның өзі адамдарды алаяқтыққа, өтірік айтуға үйретіп жатқан адам мен не деп айтамын? Мен ештеңе айта алмаймын мен Ахметбек Нұрсила жайлы. Ахметбек Нұрсиланы жамандау, ол жергілікті халықты жамандау деп кім айтты? Ахметбек Нұрсиланың өзі оралман әрбірден кейін. Бір оңғанда оралман емес, оралман болғанда. Қазақстан қысса Қытайға қашып кет, Қытайдан немесе бері қашып кет. Бұл жақта кішкене былайша айтқан кезде кімнің қабағы түйілсе солай қашып жүрген бір адам. Сондықтан Ахметбек Нұрсилаға жайлы айтылған әрбір сөзге бола өтіріктен. Мына жерде қытайшылдар қазір бір сайқалдық, қатты бір Қытайдың сайқалдығы бар да, бетбақтық сайқалдығы. Біреудің бір кінәсін айтсаң, егер ол жаңағы жергілікті халық болып қалса, сол жайлы айтқан пікірің, оралмандар жергілікті халықпен қарсы шықты деп айтады. Айналайын, кім айтты саған? Ана сатқын болып жүрген Омарәлі жергілікті ма? Ата жұрт қарсы шығып жатқан Омарәлі жергілікті халық па? Оралман ғой. Қытайны сатып жүрген. Дүкен Мәсімхан, ол да оралман ғой. Қарсы шығып жатыр. Ана Рахым Айыбың да оралман. Кімің оралман емес? Осында жүрген Қытайдың жұмсақ күшін қалыптастырып жүргеніңнің бәрі оралмансыңдар ғой. Әрине, сендер барып жүгіріп жүріп, жаңағы Қытайдың зинақорлық, парақорлық, апиынқорлық ата кәсібі ғой. Бәр жерді сатып аламыз. Сөйтіп жүріп, ана жерді, мына жердің көмекейін алып жүргендерге Қытайды мақтатып отырсыңдар. Кеңірдегінен бергізіп жіберіп мақтатып отырсыңдар. Бірақ оның бәрінің ертең есебі болады. Бүгін ана Қытай танушының, орыстың Қытай тыңшысы деп ұсталуы, ол басы, ертең сендерге де сот болады айналайын. Ойламаңдар. Қазақстандағы жасап жатқан қазақты менсінбеушілік, оларды көзгілмеушілік, сенің мына айтып отырған өтірігің, арандатуың, Қытайдың біздің ұлы көршіміз деп осы жаққа келіп Қытайды дәріптеуің өзі Қазақстан қоғамына жасап жатқан қиянатың. Ал бұл қиянатың үшін сенен қазақтың ұл қызы бар ертең есеп алатын. Сені сотқа беретін ұл қызы бар ертең. Ойлап қалма. Кеше батыс өңірге барғанда президент Қасым Жомарт Тоқаев мұнайлы алқапта жүргендер қазақтар неге кедей дейді? Демек, қазақ үшін жұмыс жасай ма? Жасайды. Одан кейін айтады, әкімдер халықтың ең көп сұрақтары неге болады? Тыңдаңдар дейді да, оған қараңдар дейді. Елеусіз қалмасын дейді. Ал бүгінгі күнде халықтың ең көп сұрағы Қытайдың жұмсақ күші, арандатушылығы неге күшейді? Ертең осыған сөзсіз тоқталады, сөзсіз жауап береді. Ол бәрі мына ойламаңдар, мәжін көрмеңдер, халықты мәжін көрмеңдер, қазақты мәжін көрмеңдер. Қытайға табынған шығарсың, бірақ қазақты мәжін көрмеңдер, мен сендерге айтам. Өтірік айтпаңдар, өтіріктің бәрінің есебі бар. Серікжан 10 жылға сотталады деп айтты дейді. Кім айтты Серікжан 10 жылға сотталады деп? Сотталмайды Серікжан. Шығады бұйырса келесі сотта. Мүмкін бұның өзі бір жақсылық шығар. Әр немененің артында бір жақсылық болады дейді. Серікжанның сол жерде отырғанның арқасында қаншама істің беті оңға қарап жатыр қазір, қарап отырсаң. Германия үкіметі осы Серікжанның түрмеге кіргенінің арқасында ғана Қазақстандағы адам құқықтарының тапталып жатқандығын ерекше ескертіп тұрып, Қазақстанда жаңағы құқық мүддесі тапталатын мемлекеттер қатарына тіркеді. Бұл деген сөз жаңағы
Қытай қазағының мәселесін Еуроодақтар, шетелдер басты күн тәртіпке қойды деген сөз. Қытайдың өзінде күнне жарылыс болып жатыр. Экономикасы күн сайын құлдырап бара жатыр. Ал Қытай өзінің ішкі мәселесімен халықарадағы сауда соғысынан күнде күйреп бара жатыр. Ертең қытайшылдар сені қорғамайды. Мен сендерге айтайын, Қытай сені қорғамайды. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанға әділетті қоғам орнатқан күні сені Қытайда қорғамайды, Назарбайда қорғамайды. Осы халықтың алдында жеті ұрпағыңмен дейін, жаңа ғана Алматының бәленбай жеріне салдырып жатқан ана сарайларың, бәленбай жинап алған ақшаларың Қытайдың, ол сенің ойлап қалма. Ол арамдықпен жиған ақшаң не ұлыңа бұйырмайды, не қызыңа бұйырмайды. Өзіңнің басыңа сор болады ертең. Ең кемінде өтірік айтпай шын сөйлеш, алатын ақшаңды жайың ал. Қазақстанда әділетті қоғам Қасым-Жомарт Тоқаев орнатады екен. Барлығымыз қолдаймыз. Және әділетті қоғам орнау барысындағы бірінші болып жазаланатындар қазақты қорлап, қазаққа жалған жала жауып, Қытайдың мүддесін қорғап, Қытайды алпауыт ел қылып көрсетіп, өзі Қытайға табынғаны сонша қалған адамдарды Қытайдан қорқуға, Қытайдың ымыратына көнуге үгіттеп жүрген қытайшылдар, сендерге ертең үлкен сот болатыны сөзсіз.